Toyota маркасының су жаңа жол талғамайтын көліктері сынақтан өтті. Ауқымды жобаның ұйымдастырушылары Шымкент Toyota орталығы. Олар темір тұлпардың қуаттылығын сынақтан өткізу үшін арнайы тас жолды дайындап қойған. Әлемге танымал Toyota компаниясы шығарған автокөліктер сулы шұңқырдан да, қиыршық тастарға толы жолдан да, тіпті баспалдақпен де жүріп өтті. Темір тұлпарды сынақтан өткізу шарасына қатысушылар саны көп. Арнайы тест-драйвтан өткендер алған әсерлермен де бөлісті. Біз Прада көлігімен келдік. Мен тіпті бұл көліктің бұлай қиындықсыз тауға шығып, оңай қырдан түседі деп ойламадым. Көлік өздігінен жүріп өтті. Бүгінгі шарада көрсетілген сынақтар Toyota көліктерінің қуаттылығын дәлелдеп берді. Шыны керек, алған әсерім ерекше. Шымкенттік Toyota орталығы жетекшілерінің сөзінше компанияның тұтынушылары мен серіктестері үшін жоғары деңгейдегі шараны ұйымдастыру оңайға соққан жоқ. Басты мақсат – автокөліктердің экстремалды жағдайдағы мүмкіндігін көрсету болды, дейді олар. Бүгін біз үш жол талғамайтын көліктерді сынап жатырмыз. Бұл іс-шараға 250-ден астам адам шақырылды. Олардың қатарында біздің арнайы қонақтарымыз және жол талғамайтын көліктердің барлық мүмкіндіктерін сезінгісі келетін азаматтар да бар. Арна тілшілері де Toyota Land Cruiser 300 автокөлігінің мүмкіндігін автомотоспорт вице-президенті Владимир Бородиннің жетекшілігімен сынап көрді. Айта кетсек, темір тұлпардағы Crawl Control атты бірегей режимі көлікті енді тізгіндеп бастаған азаматтарға және тәжірибелі жүргізушілер үшін де күрделі жол төсемдерінен жеңіл өтуге сеп болады. Яғни Crawl Control арқылы жүргізушілер судан, құмнан, қырға шығып түсуден және өзге де экстремалды жол кедергілерінен қиындықсыз жүріп өтті. Біз газды алып тастаймыз, берлесті таңдаймыз. Міне енді тежегішті алып тастаймыз, аяғымызды педальдан аламыз. Осылайша көліктің өзі жүреді. Мен газды да тежегішті де ұстап тұрғаным жоқ. Ауқымды жоба қонақтары мен қатысушылары шарадан алған әсерін ұзақ уақытқа дейін есте сақтайтынын айтады. Тіпті басым бөлігі Toyota-ның үшінші мегаполистегі ресми дилерлік орталығынан компания шығаратын автокөліктің қай түрін сатып алатынын да таңдап қойған. Азиза Мадияр, Ерлан Бексаидов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.